елбасы мәжіліс пен мәслихат депутаттарын мерзімінен бұрын сайлаудың маңызлығын жаңа ғана атап өтті осы үндеуді тыңдаған сарапшы ұлттық зерттеулер институтының директоры бөріхан нұрмұхамедовпен біздің тілшілер хабарласып пікірін сұраған болады. бүгін мемлекет басшысы Нұрсултан әбішұлы назарбаев өзінің жағысымен бұрынғы мәжіліс құрамын тарқатып жаңа жаңа мәжіліс депутаттарын сайлауын бекті. бұл өзінің жолдауында халыққа жолдауында жіліктеп, түсіндіріп талқылап не үшін қазір осындай сайлау керек екенін айтып кетті менің ойымша бұл жерде бірнеше мәселеге көңіл аударуға болады біріншіден мынау біздің сайлау туралы заңға сәйкес ә, мұқият соны ә, орындап бұл шешім қабылданды алдын ала екі спикер мен кездесіп олармен талқылап одан кейін конституциялық кеңестің төрағасымен онымен талқылап президент өзінің ә, несі бойынша құзыры бойынша осындай шешім қабылдады бұл шешім өте маңызды өте қажетті деп ойлаймын себебі қазіргі жағдайда президент өзінің жолдауында айтып кетті оңай емес жағдай біздің әлеуметтік экономикалық жағдайда сыртқы саясатта аймақтық және де қауіпсіздікке байланысты көп мәселе бар осының бәрін шешу үшін бізге жаңадан толқын керек жаңадан біздің мәжілістің маслер, депутаттары ұм, білікті білімді өте жоғары сапалы азаматтық сайланады деп ойлаймын осы осындайды жаңарту Ә, мақсатында мен ойым біздің ең біріншісі мынау наурыз айында көктем көктем жатып жатқан кезінде осы сайлауды бекті.